Украинаның энергиядан тәуелсіз болу үшін 16 миллиард еуроға жеті энергия тиімділігі жөніндегі мемлекеттік агенттіктің есебі осындай. Бірақ бюджеттен қаражат бөлінуі екталай, сондықтан шенеуніктер халықаралық инвестицияларға үміт артуда. Ал ел үкіметі осы салаға қаржы салатын кәсіпкерлерге қандай тиімді ұсыныс әзірледі? Тілшіміз айтып берсін. Баламалы жолмен алынған жылуға украиндықтар қазіргі төлеммен салыстырғанда 10%-ға аз қаражат жұмсайды. Ол үшін шетелден инвесторлар тарту керек. Энергияны тиімді пайдалану Украина үшін 3 миллиард текше метр көгілдір отынды үнемдеуге мүмкіндік береді. Алайда оған қомақты қаражат керек. Өйткені күн мен желден қуат алатын парктердің құрылысына, көліктерге арналған биоотын өндірісін жолға қою керек. Жалпы Украинада ресурстардың 11%-ын баламалы энергетика есебінен өту көзделген. Сондықтан шетелдіктер Украина нарығына шығуды көздейді. Все законодательство, которое для... Қаражат текке кетпейтініне кепіл беретін заң бар. Құжат өткен жылы қабылданды. Жасыл тариф заңы деп аталады. Бұл Европадағы ең үлкен тариф, және ол 2030 жылға дейін евро бағамымен бекітілген. Украинада жасыл тариф бойынша сағатына 1 киловатт үшін 12,14 евроцент төленеді. Бұл тұтынушы мен жеке тұлға, компанияның сатып алу бағасы. Оның үстіне Украинада өндірілген жабдықтарды пайдаланылса, аталған қаражат тағы 10%-ға артуы мүмкін. Шетелдік инвесторлар Украинаның ұсыныстары мен халықаралық форумда танысты. Оның ішінде фотоэлементтермен жабдықталған ақылды жалюзи көпшіліктің назарын ілікті. Бір шаршы метр 100 ватт өндіреді. Оңтүстік елдермен келісімге келдік. Мәселен, бірнеше нигериялық компания өз елінде өндіріс ашуға ынталы. Сондай-ақ Израиль де ашылуы мүмкін. Осы бағытта жұмыс істеп жатырмыз, Египет қызығушылық танытып жатыр. Форумға қатысқан инвесторлар Украина нарығымен шектеліп қалмайтындарын айтуда. Александр өзінің тік бұры жел генераторын әлем нарығына шығармақ. Оның ойлап тапқан қондырғысы желдің қуатын екі рет пайдаға асырады. Электр энергиясын өндіретін жел генераторын үйдің қабырғасына қалауға немесе дуал жасауға болады. С одной стороны, украинский рынок, он как бы... Бір жағынан украиндық нарық енді ғана оянған секілді. Екінші жағынан Европаның мұндай жобалар мен технологияларға қолдау көрсету жүйесі әбден алыптасқан. Біздің мақсатымыз ілгері даму және Қазақстанда өтетін Экспо 2017 көрмесіне қатысу. Соған дайындаламыз. Форумның соңында жергілікті басқару органдарымен 30 меморандумға қол қойылды. Құжаттарға сәйкес Украинаның аумақтары баламалы энергия нысандарын салу үшін инвесторларға жер беріп, ынтымақтастықты нығайтуға міндетті. Достық Талғатұлы, Анна Панащук, Михаил Мищенко, Хабар 24, Киев, Украина.